Елімізді өзге өңірлерде электр энергиясының тапшылығын сезе бастады. Мысалы, Шымкентте көгілдір отынның жетіспеушілігі салдарынан электр қуатын тұтынушылар көбейіп, электр жарығы ара кідік өшетін болған. Еліміздің шығысында да жағдай осыған ұқсас. Бұл жақта соңғы күндері 8000-нан астам тұтынушы 2 сағат бойы электр жарығын тұтына алмай қалды. Оның себебі неде? Тілшіміз анықтап көрді. Елімізің 3-ші мегаполисінде жарықтың сөнуі жиіледі. Шымкенттіктер күнде электр тоғының сөнуінен зардап шегуде. Әр шағын ауданда жарық әр уақытта өшеді. Мамандар осылайша электр көзін үнемдеп отыр екен. Ал тұрғындар дәп күн суыған кезде электрден қуат алатын жылу жүйесін қолдана алмай, шетімізден ауырып жатырмыз деп ашынады. Зейнеткер Құдайберген Жанұзақов қараңғылықтағы бірнеше сағат берекемізді қашырып бітті дейді. Бадам шағын ауданында осындай жағдай. Энергетика және инфрақұрылымды дамыту басқармасы мегаполисте газдың жетіспеушілігінен жарықты уақытша өшіретіні жайлы хабарлаған. Айтуларынша, соңғы уақытта электр энергиясын тұтыну көлемі көбейген. Осыған байланысты кернеу жүктемесін өшіріп, реттеуге тура келген. Азаннан өшетті, кешқұрын сағат 8-10-ға свет береді. Енді біз ойлаймыз, ана ремонт жұмыс болып жатса керек деп. Сөйтсек, бүгін светчилер келіп айтты, жоқ деді, Шардарада деді, су аз болғаннан деді, электр станциясы, гидроэлектр станциясы күш жетпей жатыр деді. Ертең барып мұны балдар мұздап жаурап қалмасын деп бар базардан генератор әкелейін деп отырмын. Шығыс Қазақстанда аяғасынан электр жарығының сөнуі ең алдымен Шаманайқа ауданында тіркелді. 8000-ға жуық абонент 2 сағат жарықсыз қалды. Оның 80%-ы заңды тұлғалар. Ресми мәлімет осылай. Дегенмен Алтай және Глубокий ауданынан да шағымдар көп. Электр энергиясын тасымалдайтын компания өкілдері облысты электр қуатымен жабдықтаушы кәсіпорынның сұранысы мен тұтынушылардың нақты тұтыну мөлшері сәйкес емес дейді. Сондықтан олар өз тараптарынан техникалық шаралар қолдануға мәжбүр екен. Возможно будет повторяться, если не будет. Егер бекітілген тәуліктік нормамен тұтынушылардың шынайы қолданысы арасында сәйкестік бұзыла берсе, бұндай уақытша өшулер әлі де қайталануы ықтимал. Күні бұрын Шемонайха ауданы мен Семей аймағында шектеулер жасалды. Ал энергиямен жабдықтаушы мекеме өкілдерінің өз уәжі бар. Олар біз қажетті электр қуаты мөлшерін сатып алуға дайынбыз, алайда еліміздегі станциялар ол сұранысымызды қанағаттандыра алмайды дейді. Салдарынан осындай жағдай туындаған. Қазір таңғы 7-ден 11-ге және кешкі 5-тен түнгі 11-ге дейін шектеулер болуы ықтимал екендігі жайлы хабарлама таратылды. Дегенмен маңызды әлеуметтік нысандарда мұндай келеңсіздік болмайды деп сендірді мамандар. Эльмира Ахметова, Нұрслан Мұхамеджанов, Жігер Бабаханов, қорытынды жаңалықтар.